Сәлеметсіңдер ме, құрметті 2-ші сынып оқушылары. Дүниетану пәні. Сабақтың тақырыбы қауіпті табиғат құбылыстары. 31-ші сабақ. Сен табиғат құбылыстарында қауіптің болатын және одан сақтанудың жолдарымен танысасың. Психологиялық дайындық. Қане барлығымыз бірге отырып, өлең шумақтарын оқиық. Табиғат біздің анамыз, табиғатқа баламыз, табиғатты қорғайтын біз әдепті баламыз, біз талапты баламыз, оқып білім аламыз, заттар сырын ұғынып, ажырата аламыз, жер байлығы көп екен, меңгеруді қалайды, осының бәрін меңгертер дүниетану сабағы. Табиғат үнемі өзгерісте болып тұрады. Есіңе түсір, табиғат құбылыстары деген не? Сен қандай табиғат құбылыстарын білесің? Балалар, күн шұғыласы ойнын ойнайық. Қандай табиғат құбылыстарын білесіңдер? Жаңбырдың жаууы. Қар жауы, боран соғу, жел соғу, күннің шақырайып, ашық тұрғаны, бұршақ жауғаны, жер сілкінісі табиғи апаттарға жатады е ол. Тағы да қандай құбылыстарды білеміз? Дұрыс айтасыңдар балалар, қар, жаңбыр, кемпір қосақ, күн сәулесі, жел, найзағай, тұман, бұның барлығы табиғат құбылыстарына жатады. Сендер білесіңдер ме балалар? Балақай, найзағай деген не? Найзағай бұлттар мен жер арасында болатын алып электрлық ұшқынды разряд. Жел дегеніміз не? Жер бетіндегі ауаның бір жерден екінші жерге ауысуы жел деп аталады. Жаңбыр қайдан болайда болады балалар? Бұлтты құрайтын ұсақ тамшылар бірігіп, жерге жаңбыр болып жауады. Балалар, қауіпті құбылыстардың бірі найзағай ойнау. Найзағай ойнаған кезде үйде көбіне жаңағы терезені, айнаны, теледидардың тоқтарының бәрін өшіріп, беттерін жауып қойу керек екен. Найзағай түссе, ол қауіпті. Сондықтан да балалар найзағайдан тығылып отыр. Е, балалар, құрғақшылық. Құрғақшылық болса, ешқандай жемшейде өспейді, ол жерде су болмайды. Оның да адам өміріне зияны өте мол. Құта әдемі құбылыстарының бірі. Алайда оның әдемілігі сізді қаншалықты таң қалдырса, соншалықты үрейлендіре де алады. Ол кәдімгідей қауіпті. Статистика бойынша орта есеппен бір күнде 8 миллионға жуық найзағай жарқылдайды. Ал жылына аспан 300 миллионға жуық рет дүрсілкінеді. Мына картаға қараңыз. Жай отты жиі ойнайтын аймақтар сары қызыл түспен белгіленген. Көз ілеспес жылдамдықпен жарқ ете қалатын бұл оттың энергиялық күші 100 мың амперден асып түседі. Жыл сайын ормандар мен қалаларда өрт тұтынуына себепші болуының сыры осыда. Ол тоқ желілерінде істен шығарады. Керек десеңіз жасын адамға да тиеді. Ғалымдардың зерттеу бойынша әрбір 600 мың адамның біреуіне тиюі әбден мүмкін. Мүмкін деген сөздің астын. Күні бойы толассыз жауған жаңбыр адамдарға қиындық туғызса, бұршақ шаруашылыққа үлкен зиян тигізеді. Суретте қандай табиғат құбылыстарын көріп тұрмыз? Бұның адам өміріне зияны бар ма балалар? Адам табиғаттың қар, жаңбыр, боран сияқты көптеген құбылыстарына ертеден үйреніп, одан қорғана біледі. Дегенмен кейде олардың адам өміріне қауіп төндіретін кезі де болады. Жыл бойы табиғатта түрлі құбылыстар болып тұрады. Қыста қар борап, көктайғақ болады, күн суытып аязды күндер болады, көктемде су тасқыны болуы мүмкін. Қар еріп, өзендердің суы көтеріледі. Бұл жағдайда өзен суы арнасынан асып,
көпірлерді, жолдарды және үйлерді бұзуы мүмкін. Оқулығымыздың 89-ші бетіндегі суретке назар аударайық. Суретке қараңдар. Әр топ адамға қауіп туғызатын немесе туғызбайтын табиғат құбылыстарын дәптерлеріне бөліп жазыңдар. Қандай, тағы да қандай қолайлы және қолайсыз табиғат құбылыстары аталмай қалды, ойланып дәптерімізге жазайық балалар. Балалар, ең қызықты табиғат құбылыстарын тамашалайық. Тапсырмасы: қауіпті табиғат құбылыстарын оқып, мазмұнын айту.